Мамлют ауданында мерейтойлар жалғасуда. Быйыл ауданға 90 жыл. Ал қазір біз тұрған Покровка елді мекенінің құрылғанына 111 жыл. Айтулы датаны атап өту үшін сенбінің таңында аймақ тұрғындары ауыл шетіне жиылды. Дүбірлі думан елді мекенінде осыдан 2-3 ай бұрын құрылған этноауылда өз бастауын алды. Қазір қазанда палау әзірленіп, самауырында шай қайнатылуда. Думанға осы жердің үлкені мен кішісі тайлы тұяғымен келген. Зәкір Мұхамедқұлов Покровкада 20 жылға жуық уақыт бойы түтін түтетуде. Осы уақыт ішінде ауылда бірде-бір ағайынның арасында еш араздық болмаған. Барлығы тату-тәтті өмір сүреді дейді ел ағасы. 18 жыл ішінде мына осы ағайындармен bir tuğuz, bir bağır bu oturmuş. Sivas tutacaksın, birbirini silaydı. Diyorum buna, ülken derde aytkanını yıkılmaydı. Olsa başka, ne de rayonda turgan, özümüzde kandaşlar bayağı bizge ağız kıladı. Yönde ağılımız dam batır. Kazır bizden kegender bayağılığı mal şarovan aynanıştı batır. Allah'a şükür, jağdayları jaksı. Дүбірлі думан шығынын ауылдағы ағайын өзі көтеріп жатыр. Тапқан тойға бұйырған ауыл тұрғындары бүгін көкпар ұйымдастыруға да ниеттеніп отыр. Ол үшін алыс жақын аудандардан ат терлетіп палуандар келген. Мерейтойлық астан кейін қалың қауым алаңға жиылды. Ортаға серке тастала сала тақымы тастай жігіттер жан алысып жан берісуге кірісті. Қазақтың салт-дәстүрі не болады? Қазақтың жігіттері аттан түсе. Көп жылдан бері өңірімізде ұмыт қалған ұлттық спортымыз қайта жаңғыруда. Бұл әрине көңілге қуаныш сыйлайды. Покровкадағы той барысында да жігіттер құлашын кеңге жайды. Мұнда әр салым үшін оларға 20 мың теңге көлемінде марапат берілмек. Ат жалын тартып мінген жігіттердің арасында Нұржайық Имамжановтың өнері көпшілікті тәнті етті. Ағамыздың жасы 46-та. Сөйте тұра ол жастармен иық тірестіріп, тасқын атына қамшы салдырмай, айлаға ешбір алдырмай жүр. Шинтай кезінен атқа шаптым, аудашпаққа түстім, енді көкпарға түсіп, кішкене жандасында бәйгемін дайынсам. Сол, кәсібіміз сол. Ат ұстаймыз, баптаймыз. 4-5 атым бар, той-тойды қаласын. Біреу салдым, екісі, бұл не қалды енді. Өзің жасым жоқ болса да көңілім әлі жас. Әлібек Дәулетов бұл додада 3 мәрте салымды болды. Азамат Покровкадағы қуанышқа Ғабит Мүсірепов ауданынан ат терлетіп келген. Бір жыл болды. Новоишимбада команда жинамыз. Осылай иншалла ақырын-ақырын қазақтың ұлттық спорты дамуына үшін үлес қосамыз. Жалпы атыңыз жайлы айтып кетсеңіз. Атымыз 9 жасар Пичкас Тайсон болады. Шымкенттен келген айыр. Өзім баптап жүрмін, өзім. Иесі бол кеше келіп заранее атты демалтырып өзіміз Новоишимка 3-3 шақырым дейін. Сол бір аттап келдік. Алаштың жігіттері атқа қонса, әрбір қазақтың делебезі қозатыны анық. Покровкадағы сайыстыда ағайын тамсана тамашылауда. Бұл да қуаныштымыз, мына Покровка ауылында осында көкпар өтіп жатқанына. Қай жақтан келдіңіз? Мен өзім Мамлюктан. Ата бабамыз қалдырып кеткен нәрсені қазір жаңғыртып жатырмын. Сол күшті қуантатын жаңалық. Құдай қаласа енді жақсы қазақ тұрып бірімізді жиналып ұйымдасып машина тігетін жағдайға дейін жететін шығармыз ғой мысалы. Қазақтың көкпары таусылмасын. Иә. Осындай көкпарлар көп болсын. Қазақтың палуандары мықты болсын. Аман болсын. Көкпарымыз аман есен тарқасын. Алжир Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.